Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеоблогта мен сіздерге уәде еткендей икрадан жасалатын котлеттің рецептісімен бөлісетін боламын. Ал сіздер достар менің арнама ең алдымен тіркеліп алыңыздар. Және де келесі видеода мен сіздерге ұсақ бауырсақтың рецептісімен бөлісетін боламын. Ал ендеше котлет жасауды бастаймыз. Керекті ингредиенттердің барлығын мен описанияда толық қалдыратын боламын. Ал ендеше бастаймыз. Ең алдымен икрамызды аламыз. Оның үстіне жұмыртқа, ұсақтап туралған пияз және де тұз, бұрыш барлығын салып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Және де достар, икраның ішінде жіп тәріздес жаңа керек емес нелері болады, соны алып тастаймыз. Дәл осындай жіп тәріздес болады, соны алып тастаймыз. Одан кейін араластырып болғаннан кейін үстіне ас содасын және де 3 ас қасық ұнымызды салып тағы да жақсылап араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырып алдым. Келесі кезекте табамызға майымызды құйып, дәл видеодағыдай етіп, бір ас қасықтан салып, екі жағы қызарғанша қуырып аламыз. Достар, дәл осы рецептпен сіздер де жасап көріңіздер. Өте дәмді шығады, өте тойымды. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Бұл котлеттерімізді чесночный соустарға, тағы да басқа томатный соустарға матырып жесеңіздер өте дәмді болады. Достар, егер видеоны соңына дейін көрген болсаңыз, міндетті түрде лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Келесі видеода мен сіздерге ұсақ бауырсақтың рецептісін көрсететін боламын. Келесі видеода кездескенше достар, сау болыңыздар.